Абай облысындағы Бесқарағай ауданы Жетіқара ауылында төтенше жағдай жарияланды. Оған себеп тұрғынның бірі сібір жарасына шалдыққан деген күдік бар. Сондықтан барынша сақтық шаралары қолға алынып жатыр. Елді мекеннің кіре берістеріне санитарлық бекеттер қойылды. Ауылға кіріп шығуға мүлдем тыйым салынған. Өңірдегі тілшіміз Ержан Жақып толығырақ баяндасын. Қазір Жетіқара ауылына кіре берісте маусымда екі жерден санитарлық бекет қойылған, кіріп шыққан көліктер түгелдей тексеріліп жатыр. Ауыл ішінде де қауіпсіздік шаралары қолға алынған. Ауылға тек арнайы қызмет көліктеріне ғана өтуге рұқсат. Олардың өзі залалсыздандырғаннан кейін бірақ жіберіледі. Ал тұрғындарға кіріп шығуға мүлдем тыйым салынды. Өйткені мал еті мен жүні ластанған тағаммен ауызсудан жұғатын індет тез таралады. Әрі өте қауіпті. Сібір жарасын жұқтыру мүмкін деген адам қазір облыс орталығында ем алып жатыр. Онымен қарым-қатынасты болғандарға, сондай-ақ ауыл тұрғындарына жұқпалы ауру жайлы түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сараптама нәтижелері шыққанша дейін енді ол больницада болады ғой, ауруханада. Енді жолдасы карантинге қойылды. Онымен қарым-қатынаста болған кісілердің барлығы тоже карантинге қойылды. Сібір жарасын жұқтыруы мүмкін деген адамнан алынған алғашқы сараптама қорытындылары күдікті растаған жоқ. Дегенмен халық қауіпсіздігі үшін облыстық төтенше жағдайларды жою мен алдын алу комиссиясы табиғи сипаттағы төтенше жағдай жерлеуді жөн санаған ветеринар мамандар болса, елді мекендегі 2000-нан астам ірі қараны түгелдей тексерді. Дезинфекция шаралары жасалды. Кешеден бастап осы жерге жалпы ауылдағы мал бастарын аралап, қарап шықты мамандар. Өлім жітім осы ауылда болмаған, тіркелмеген. Енді осы ауру өте қауіпті аурулардың қатарына кіреді. Ол малдан жұғады. Немесе ал адамнан адамға ол ауру жақпайды. Жетіқара ауылында соңғы рет сібір жарасы кеңес заманда тіркеліпті, бірақ оның ошағы ауылдан 25 шақырым қашықта орналасқан. Әрі ауырған мал қалдықтары санитарлық талапқа сай көміліп, қорым бетон толған көрінеді. Одан қауіп жоқ дейді мамандар. Әзірге сібір жарасына шалдықты деген науқастың диагнозы толық нақтыланған жоқ. Оған екінші рет қан сараптамасы жасалды. Нәтижесі белгілі болғанша ауылдан төтенше жағдай режимі алынбайды. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы.